21 шілде күні Алматы қаласы Балуан Шолақ спорт сарайында Денис Тенмен қоштасу рәсімі өтті. Оған еліміздің қоғам қайраткерлері, спортшылар мен жарық жұлдыздары, туған туыс, қала тұрғындары қатысты. Барлығының өзегін өртеген өкініш Денистің өмірмен ерте қоштасуы. Ажал айтып келмейді десе де, жақсы жанға қош деуге ешкімнің де ықыласы жоқ. Денис Тен біздің қазағымыздың барлығын әлемге танытқан, сондай көк туымызды биікте желбіреткен азамат болғандықтан қайғылы туысқандарына қайғы айтамыз. Алла тағалам сабыр берсін жанұясына. Өкінішті. Бұлай болатынын кім білген? 3 күн болды ұйықтай алмай жатырмыз. Өте өкінішті біздің елде, біздің осы қоғамда осындай болғаны. Енді өте қазақтың, қазақ үшін жаралған бала едік негізі. Қазақ болып кеткен ғой. Ұлтқа өзі біз басқа ұлт деп те айта алмайтын едік. Оның Қазақстанның атын шығарып, Қазақстан туын көтертіп, талай жерде осындай биіктерден көрінгені біз бәріміз қуанатын едік. Әлі де берері бар, әлі де талай жалауымызды көтеретін бала еді, өкінішке орай. Осындай болғанында біз қайғырып көңіл айтамыз. Кішкентай ханзада, бұл Дениске кәсіби жетістіктерінен бөлек халықтың берген бағасы. Қала тұрғындарының қарасы қалың, мәнерлеп сырғанаушы Денистің жатқан жері жайлы, топырағы торқа болуын тілейді олар. Денис біздің қазақ халқының бүгінгі жұлдызы, спорт жағынан үлкен біздің батырымыз. Жап жас болса да Қазақстан туын қаншама жерде желбіретіп биік көтерді. Қазақ халқының намысын қорғады. Мен қазақпын деп интервью бергенде ең бірінші содан бастайтын. Біз үшін ол шынында да орны толмайтын қайғы. Денис жалпы мен үшін тек қана спортшы ретінде емес, дос ретінде болған. Біз жақсы араласқанбыз. Арамыз 2 жыл болды, 2 жас құрдас дейді. Сондықтан талай-талай шараларда жастардың атынан бір қатарда тұрғанбыз. Оның орны толмас және де біз оны ешқашан да ұмытпаймыз. Қоштасу рәсіміне келген Денистің тағы бір досы Асылхан Төлепов. Ол да кешегі күнді сағынышпен еске алады. Соңғы рет осы оқиға болмай тұрып бір күн бұрын, түнгі 10 ба, 10 жарымдарда ма осы Панфилов паркінен көрдім. Паркінен Панфиловтан көрген. Сода серуендеп жүргенде дос екеуі тұрды. Соны сөйлесіп, мені көріп, қалайсың, бәрі жақсы ма, көрінбей кеттің, қайда жоғалып кеттің, кинодан сені көрмей кеттік деп сөйлескен. Біз біраз сөйлестік, сосын соңында жақсы. Саған сәттілік деді, мен де саған сәттілік, еще увидимся деп қол алысып кеттік. Ертеңгісін осы оқиға болды. Өте ауыр қабыл алдым. Көңілінің ақтығы, жүрегінің пәктігі, елім деп соққан жүрегі, таудай талабымен жеңістері, ел есінде мәңгі сақталмақ. Тәтті ұйықта, Денис, жаның жәннатта болсын.